заманда мысалы үлкен күрделі оқиға қазір өте баспасөзінде түспейтін Сирия оқиғасы. Сирия оқиғасында қазір 300-ден кем емес қазақ жігіттері жүр, отбасыларымен жүр, жас бала шағаларымен жүр деген ұғымды естіген кезде төбе шашың тік тұрады. Біріншіден, неге бұл оқиға біздің тарихымызда бұрын соңды болмаған? Енді бұл біздің тарихымызға енетін оқиға. Қай жағынан енетінін енді бағасын берер, бірақ бұрын соңды болмаған оқиға бұл не? Бұл қай дін үшін күрес? Қай мемлекеттің мүддесі үшін күрес? Біздің қазақтың мүддесі ма? Қазақ бір қазақ ислам әлеміндегі қазақтың бір мүддесін сақтау үшін күресіп пе? Бұның барлығы да күрделілікке, тереңдікке, ары қарай бір құрдымға қарай кететін дүниелерге алып келетін сұрақтарға ұласады. Бірінші әрине, неге оның ақыл есі қалыптаспаған балаларын шетке шығарады? Қандай соғыс, қандай майдан болса да ер азаматтар өздері аттанған. Ал енді онда бала шағасы неге оны бір жағдайдың құрбан етеді? Екінші жағдай, біріншіден неге біздің жастар барып жатыр деген сұрақ туады? Неге барып жатыр? Біз байқаймыз, белгілі бір аймақтар екен. Батыс Қазақстанның біраз бөлігі, орталық Қазақстанның біраз бөлігінен кетіп жатыр. Ана біз әлеуметтік желілерден қараған кезде көреміз. Бұларға не әрине оның себебі шығады. Жұмыссыздық, торығушылық, осындай дүниелерден. Бірақ олармен кім жұмыс жасаймын? Жақында мен Ақтөбенің бір зиялысымен сөйледім. Мен Ақтөбені 5 саусағымдай демей-ақ қояйын, бір 3-4 саусағымдай білетін едім. Менің өзім қатарластарым болды, менің достарым болды, жақсы білетінмін. Мен енді оңтүстік жақта өскеннен кейін, ата-бабамыз дінге жақын, басқа да ұғымдар, құрыптарды білгеннен кейін, мен ондай ештеңені білмейтін Ақтөбенің кейбір азаматтарын сөйлесетінмін мына совет заманында. Кейбір нәрсесін таң қалатынмын. Олар әпсетті неге діндер болып кетті, бірден сондай оқиғалар болды деп оған сұрақ қойып отырмын. Неге? Сонда бұл азаматтар, былайша көз ашық азаматтар. Ол айтты, олар ашық айтты. Бізде мына тәуелсіздіктен кейін идеологиялық бағытта, елдің билік бағытындағы бір елдің сенімінде келтіретін азаматтар аз болды. Жастар өз білгенімен кетті. Үлкен бір жаңағы кемшілігіміз, кінәратымыз сол жерде дүниеде дейді. Мен айтам, неге солай болып кетті? Сіздердің бір қаптаған осындай оқиғалар неде болып жатыр? Мына Ақтөбеде болып жатыр. Мына жерде не болып жатыр? Жаңағыдай Жезқазғанның маңайында болып жатыр. Неге деген оқиғаларды шыққан кезде осындай қиындықтарды көреміз.